Сәлем достар, сіздерменен Наргиз. Бүгін мен сіздерге жаңа жылдық үстелге арналған закусканың екі түрлі рецептісін ұсынамын. Қажетті құрамдар: қара нан, уылдырық, плавленый сыр 100 грамм, 3 дана жұмыртқа, укроп және де 150 грамм консерві. Нанымызды осы шырша формасында кесіп аламыз. Жұмыртқамызды 4-ке бөлеміз. Және де блендердің ішіне салып аламыз. Оның үстіне консервіні саламыз. Плавленый сырымызды саламыз. Жақсылап бәрін блендердің ішінде араластырып аламыз. Және де бөлек ыдысқа саламыз. Бір шай қасық салманы нанның үстіне салып аламыз. Оның үстіне укропты саламыз. Және де уылдырықпенен әсемдейміз. Уылдырықты 3 данадан әрбір жерге салсаңыздар әдемі болып көрінеді. Бірінші закускамыз дайын болды. Келесі закускамызға 5 дана піскен сәбіз, 2 жұмыртқа, 2 ас қасық қаймақ немесе майонез, 100 грамм тауық еті және де ірімшік. Ең алдыменен ұсақтап тауық етін кесіп аламыз. Одан кейін ұсақ үкіштен жұмыртқамызды өткіземіз. Және де ірімшігімізді де ұсақ үкіштен өткіземіз. Тауық етін, жұмыртқаны және де ірімшікті бәрін қаймақпенен немесе майонезбенен араластырып аламыз. Енді пищевой пленкаға сәбізімізді салып аламыз. Оны да дөңгелектеген салманы саламыз. Мандарин формасына келтіріп жақсылап орап алыңыздар. Оның үстіне петрушкаменен әсемдеңіз. Сәбізімізді микроволновкада 15-20 минутта пісірсеңіздер де болады. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздерменен болған Наргиз. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.